Армағайын, бұл сұхбат бағдарламасы. Міндетті әлеуметтік мемлекеттік сақтандыру жүйесі деген бар. Бірі үрке қарайды, енді бірі үмітпен қарайды. Жалпы қазақстандықтар үшін медициналық сақтандырудың қандай қажеттілігі бар? Алдағы 20 минутта осыған қатысты бір қатар сауалға тоқталамыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Серік Несіпқұлұлы Бейсенбаев, әлемдік экономика және саясат институтының әлеуметтік және саяси зерттеулер бағдарламасының жетекшісі. Серік Несіпқұлұлы, қош келдіңіз. Қысқаша енді әлеумет танушы немесе сарапшы десек қарсы емессіз ғой? Жоғарыда әлеумет танушы деп айтып өттік. Ендеше ең бірінші сұрағымыз осы тақырыбымызға сай әлеуметке жақын адам болғандықтан халықтың осы міндетті сақтандыруға деген көзқарасынан бастасақ, бұл реформадан халық не күтеді? Сұрағыңызға рахмет, Жамбыл. Расында әлеуметтік міндетті сақтандыру тақырыбы соңғы 2-3 айдың ішінде көптен бері айтылып талқыланып жүрген мәселелердің бірі. Біз осы шілде айында халықтың арасында сауалнама жүргізген болатынбыз. Сол сауалнаманың нәтижесі бойынша жалпы қоғамда екі түрлі кереғар пікір қалыптасқан. Шамамен халықтың 1/2 бөлігі бұл реформаға оң көзбен қарайтын болса, жалпы 1/3 бөлігі азап күдікпен қарайтын анықталған болатын. Яғни бұл жерде бұлай екі ұдайылық, екі түрлі қарама-қайшы пікірдің болуы бұл реформа жөніндегі соңғы уақытта айтылған әңгімелер, жалпы түрлі пікірлерге байланысты. Енді не күтетіні туралы айтатын болсақ, жалпы қазақстандықтар үшін денсаулық сақтау саласын реформалау, ондағы мәселелерді шешу ең бір өзекті мәселелердің бірі күн тәртібінде тұрған. Біз жаңағы түрлі әлеуметтік мәселелердің рейтингісін жасаған кезде денсаулық сақтау, оның ішіндегі медициналық қызмет сапасы жөніндегі мәселе, бұл сұрақ жалпы мынау ең өзекті 5 мәселенің ішіне кіреді. Бұдан ақ халықтың бұл реформадан көп нәрсе күтетінін байқауға болады. Енді кейбір күдікпен қарайды деп отырмыз. Мүмкін ақпараттандыру жағы кенже қалған шығар. Қалай ойлайсыз? Мысалы, кеше президент қос парламент палатасының бірлескен отырысында, мысалы, әкімдерге де, министрлерге де қадап айтты. Ақпараттандыру мәселесіне назар аударыңдар, көңіл бөліңдер деп. Мүмкін халыққа сол жағынан кішкене кенде қалып, ақпараттандыру мәселесі. Иә, рас, ақпараттандыру бұл біздің соңғы уақытта қолға алып жатқан реформалардың көбінің бір осал тұстарының бірі екені белгілі. Бірақ дәл осы медициналық сақтандыруға байланысты ақпараттандыру соңғы бір жылдың ішінде өте қарқынды жүрді. Сондықтан да бізде мысалы үшін бұл реформа жөнінде еш нәрсе білмеймін деген халықтың үлесі тек қана 6% көлемінде ғана болды. Яғни жалпы алған кезде халықтың абсолютті басым көпшілігі бұл жүйе жөнінде білетіндігі жалпы белгілі. Бұндағы менің ойымша күдікпен қарайтындардың арасында бұл себебін іздейтін болсақ, ол ең алдыменде жалпы соңғы уақытта медицинадағы қордаланған мәселелермен байланысты. Яғни бізде мынау түрлі өзгерістер заң жүзінде, түрлі жаңағы нормативтік актілер жөнінде өзгерістерге қарамастан, мынау қызмет көрсету жағынан алып келген кезде емханалардың жұмысы әлі жолға қойылмаған. Яғни мұндағы негізгі мәселе бұл үлкен кезектердің болуы, мынау медициналық қызмет өкілдерінің жалпы біліктілігінің төмен болуы, одан кейін жалпы мынау қызмет көрсету, адамдарға деген көзқарас қатынас. Біз халықтың арасында зерттеу жүргізген кезде осы мәселелер көп айтылады. Яғни бұл жерде де менің ойымша бұл реформа қаншалықты осы түйінделіп қалған мәселелерді шеше алады деген сұраққа жауабын таппай қалған адамдар. Яғни расында да біз бұл реформа арқылы мен күнделікті барған, мен баратын ауруханадағы мәселе шешіле ма? Яғни осы тікелей реформаменен осы мәселенің арасындағы байланысты көре алмаған халық менің ойымша осындай сенімсіздік білдіріп жатады. Енді осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды түбегейлі енгізілгеннен кейін бәсекелестік орта қалыптасады дейді. Бәсекелестік артады емханалардың арасында дейді. Енді өзіңіз сол халықтың бір өкілі ретінде мысалы соған қатысты не айтасыз? Дәл осы реформаны бізге ұсынған кезде бұл ең бірінші алғы жаңағы оң жағы, тиімді жағы ретінде осы емханалардың арасындағы бәсекелестіктің артуын айтқан болатын. Бірақ та бізде халықтың жартысына жуығы ауылдық елді мекенде тұрады.
ал бұл ауылдық елді мекенде тек қана бір ғана емхана болатын белгілі. Таңдау жоқ. Яғни бұл адамдарда автоматты түрде таңдау мүмкіндігі жоқ болып шығады. Яғни тіпті үлкен облыс орталықтан алғанның өзінде де барлық облыс орталығында мынау жеке сектор, медициналық қызмет көрсетудің жеке секторы дамыған деп айту қиын. Мысалы Алматы, Астана, Қарағанды, Атырау сияқты ірі қалаларды ғана айтуға болады. Осы жағынан алған кезде бәсекелестікті бірден арттырып жібереді, болмаса бәсекелестікке алып келеді деген аргумент менің ойымша әлі де әлсіздеу. Сондықтан да менің ойымша бірінші ең алдымен қаншалықты осы салада бізде бәсекеге қабілетті емханалар ашылды. Олар бүгінгі күнге бар. Осы жағын бірінші сараптап, зерттеп алу қажет еді. Өзіңізге қатысты сұрақ қойсам. Таңдау жасадыңыз ба емханаға қатысты? Жоқ, мен таңдау жасаған жоқпын. Мен соңғы енді Аллаға шүкір, соңғы 2 жылдың ішінде емханаға баратындай өз басым барған жоқпын. Және де бірақ отбасы мүшелерім осы таңдау жөнінде сұрақпен барған кезде ол жердегі жалпы тіркеуге алатын адамдар бұл жөнінде әлі ешқандай хабар жоқ, біз ештеңке білмейміз, кейін келіңіз деген жауаппен қайтарған болатын. Дәл осындай жағдайлар көптеп кездесіп жатты, ол туралы айтылды, жазылды. Және де белгілі болғандай бұл реформаның мынау ақпараттық технологиялық тұрғыдан қамтамасыз етуі әлі де шешілмеген болып шықты. Оны негізі министрдің өзі де мойындады, бұл жөнінде жұмыс жасалып жатыр деді. Бірақ та жаңағы ақпараттық база, оның ішінде жаңағы барлығына бірдей емделу картасы деген сияқты жаңашылықтар туралы айтылды. Бірақ ол соңына дейін әлі де іс жүзінде біз оған жеткен жоқпыз. Түсінікті. Келесі сұраққа көшсек, онда міндетті медициналық сақтандыруды енгізудің қиындықтары немен байланысты дейді. Енді бұл шыны керек, кешеде парламент қабырғасында көтерілген мәселе. Және бұл біз үшін жаңашылдық болғандықтан міндетті түрде оған қатысты мәселе туындайды, қиындықтары да болады. Сол қиындықтары немен байланысты деген ендеше. Әрине, бұл өте үлкен реформа, жалпы денсаулық сақтау жүйесі өте күрделі екендігі белгілі. Соған байланысты кез келген реформа ол осындай қиындықтарға, жалпы қарсылықтарға тап болу ол заңды нәрсе. Енді дәл осы медициналық сақтандыруға байланысты ең басты қиындықтардың бірі бұл мынау ең бірінші нәрсе ол қаншалықты бағанағы мен айтқан мәселелерді шешіп бере алады. Жаңағы қызмет сапасын көрсету, халықтың денсаулығын арттыру, осы нәрселер менің ойымша жеткілікті деңгейде дәйекті деректерменен жаңағы негізделген жоқ. Екінші мәселе ол мынау экономикаға түсіретін салмағы жөнінде бұл туралы көп айтылды, жазылды. Оның ішінде экономист адамдар көптеген деректер келтіре отырып, мысалы үшін шағын бизнес үшін бұл белгілі бір ауыртпалық туғызу мүмкін жөнінде айтқан болатын. Және тағы бір мәселе бұл жаңағы өзін өзі жұмыспен қамтушылар деген халықтың бөлігі. Бұлар бір алдағы 1-2 жылдың ішінде осы жүйеге байланысты медициналық қызметтен қол үзіп қаупы пайда болды. Ол да негізі белгілі нәрсе. Және де бұл мәселе қалай шешіледі, бұл адамдарды біз қалайша осы жүйеге тіркелуге, жаңағы өзінің төлемақысын жасап отыруға біз қалай оған мотивация жасаймыз деген сұрақ жауапсыз қалды. Осы негізгі осы жүйелі сұрақтар жауапсыз болғандықтан оларға жалпы халық арасында, эксперттердің арасында осы мәселерге байланысты күмән пайда болғанына байланысты кеше күні елбасы бұл реформаны әлі де толықтыру қажеттігі жөнінде айтты. Енді ең бастысы менің ойымша бұл алдағы істелген іс өте көп, соның бәрін ескере отырып, мынау айтылған сынды ескере отырып бұл жүйені әлі де жетілдіру және осыған қазір уақытта негізгі мән беру керек. Енді тағы да өзіңізге қатысты бір сұрақ қойғым келіп отыр. Егер осы халықтың атынан міндетті медициналық сақтандыруға қатысты заңнаманы мына жетілдіруге қатысты егер өкілдері тағайындалатын болса, мысалы сөйтіп баратын бедіңіз атсалысуға, заңнаманы жасауға, заңнаманы жетілдіруге атсалысуға дайын бедіңіз?
Негізі бұл жерде заңнамамен тікелей заң саласының мамандары айналысу керек. Өз басым әлеуметтанушы зерттеуші ретінде бұл мәселені кеңірек талқылауға, жалпы сараптауға өз үлесімді қосуға дайымын. Жақында осыған байланысты мақала да шықты. Жалпы халықтың, оның ішінде әртүрлі әлеуметтік топтардың бұл реформаға көзқарасы жөнінде кішігірім талдау жасап шығарған болатынмын. Бұдан бөлек, менің ойымша, жаңағы заңнамалық нәрселерден бөлек, жалпы бұл денсаулық сақтау жүйесі әрбір азаматқа қатысты болғандықтан, түрлі-түрлі мәселелерді қамтитын болғандықтан, жан-жақты жүйелі түрде талдауды қажет етеді. Оның ішінде жаңағы еңбек нарығындағы қалыптасқан мәселе, соны жақсылап зерттеп біліп алу керек. Мысалы үшін, жаңағы өзін-өзі қамтитын, жұмыспен қамтитын адамдардың саны 2,5 миллион, 2,2 миллион деген сияқты ақпараттар ол айтылып жүр. Осы жаңағы бұлар кім екенінде белгілі, жаңағы такси жүргізушілері, жаңағы базада жұмыстайтын кісілер. Олардан бөлек, мысалы үшін, жаңағы жалдамалы жұмыстайтын, бірақ та ресми олардың жаңағы келісім шарты жоқ. Яғни, мысалы үшін, адам барып магазинге барып жұмысқа тұрады, бірақ та ешқандай келісім шарты жоқ. Ақшаны жаңағы бірден төлейді, қолма-қол төлейді. Жалпы осындай категориядағы адамдардың саны қазір уақытта Қазақстанда 900 мың миллионның үстінде. Бұл адамдар да автоматты түрде бұл жерден тысқары қалып отыр. Сонда олар үшін мемлекет төлейді ғой? Мемлекет оларға төлемейді, өйткені бұл кісілер жұмыссыз емес. Бұл кісілер жаңағы халық, жаңағы аз қорғалған халықтың тобына жатпайды. Бұлар жұмыссыз адамдар, бірақ та олар еш жерде тіркелмеген. Олар үшін салық төленбейді, зейнетақы жүйесіне төлемақы жүрмейді. Яғни бұл жаңа көлеңкелі экономика дейді, осы көлеңкелі экономиканың жұмыс істейтін адамдар. Енді дәл осыларды біз қалайша мотивациялаймыз. Оларды біз қалайша, мысалы, мәжбүрлейтін бізде инструмент болған жоқ. Мысалы үшін жұмыс беруші арқылы оларға белгілі бір жаңағы ықпал етеміз ба? Бұл мәселенің бәрі менің ойымша зерттелмей қалды. Сондықтан да кейін енді осы адамдарды біз қалай кейін олар деген ертең емханаға барады, өзіне жаңағы қызмет көрсетілуін күтеді. Ал егерде мұндай, мысалы үшін, өте үлкен халық қой, өте көп халық, сондықтан да белгілі бір жаңағы әлеуметтік қақтығыстар болмаса, бір кернеулік дейді, соның пайда болмауына біз кім кепілдік береді деген сияқты сұрақтар туындады. Және тағы да жауап болған жоқ. Сонда енді сол мәселенің шешу ретінде, мысалы, менің ойымша енді оларды ынталандыру керек, дұрыс па? Өздері әкеліп сақтандыру қорына ақша құятындай етіп ынталандыру керек, солай ма? Негізі, иә, бұл енді идеалды түрде, яғни бұл жөнінде арнайы зерттеу қажет. Мысалы үшін, осы 2 миллион адамның ертеңгі күні қандай бөлігі барып, осы жүйеге барып тіркеледі, қаншасы жаңағы ай сайын төлемақы жасап отыру қабілетті деген сияқты нәрселерді зерттеуге негізі ол экономистер болсын, әлеуметтанушылар болсын, оған мүмкіндіктер бар. Оны зерттеу қажет. Біріншіден, екіншіден әлемдік тәжірибе көрсеткендей, бұндай міндетті сақтандыру жүйесі барлық халықты қамтыған уақытта ол ең алдымен жаңағындай жүйелі мәселелер шешіп алуды қажет етеді. Яғни көлеңкелі экономика үлесін азайту біріншіден, екіншіден мынау еңбек шарттарының дұрыс тіркелуі. Мысалы үшін, ол енді тікелей мынау бизнестің жағдайына кеп тіреледі, қаншалықты бизнес оған қабілетті. Екінші, үшінші жағынан ол мынау салық жүйесіне кеп тірелетін нәрсе. Яғни көріп отқандарыңыздай, түрлі-түрлі мәселелерге кеп тірелген кезде бұл реформаның оңайлықпен жүзеге аспайтынын көруге болады. Оны алдын ала жоспарлап, соған байланысты барлық осындай қауіп-қатерді ескеріп алуға жетеді. Енді келесі сұрақ, міндетті сақтандыру жүйесін жетілдірудің негізгі бағыттары қандай деген? Ең алдымен жалпы мынау тағы да әлемдік тәжірибеге қарайтын болсақ, медициналық міндетті түрде сақтандыру жүйесі басқа елдерде 20-30 жылдан 100 жылға дейін созылған екен. Яғни бұл өте ұзақ процесс. Бір күннің ішінде біз жаңағы барлығына ұнайтын, барлығын барлық мәселені шешетін жүйені қалыптастыру мүмкін емес. Осында мойындауымыз керек. Және де бұнда атқарылатын нәрсе мынау кезең-кезеңмен жүріп отыру керек менің ойымша. Бұл дәл осы жүйе, дәл бұл реформа 4 жылдың ішінде дайындалған белгілі. Алдыңғы жылы заң шықты. Осы заңнан кейін мынау биыл шілдеден бастап жұмыс істей бастаған белгілі. Менің ойымша осы жаңа 4 жылдық аралықты мейлінше тиімді пайдалану керек еді.
енді қазір тағы да уақыт беріліп отыр, енді осы уақытты тағы тиімді пайдалану керек. Не істеу керек деген сұраққа жауап беретін болсақ, ең алдымен кезілген реформаның жалпы сәтті болуы, бұл оның мейлінше жан жақты осы реформаға тікелей қатысы бар жақтардың қызығушылықтарын ескеру қажет. Ең алдымен бұл, мысалы үшін, дәрігерлер қауымдастығы бар. Оның ішіне жаңағы емханалардың өздері кіреді. Сосын жаңағы жеке емханалар, олар өздерінше бір орта, олардың тілектері, олардың көзқарасы мүлдем басқа бұл реформаға. Одан кейін жаңағы күнделікті, жаңағы осы қызметті пайдаланатын азаматтар. Одан кейін билік жүйесі. Осы жақтардың барлығының мүдделерін ескере отырып, менің ойымша жақсы талдау қажет. Осы уақытқа дейін айтылған сынның бәрі ол белгілі. Енді министрлікте менің білуімше жаңағы әртүрлі жұмыс топтар құрылып, белгілі бір жұмыс жасалып жатыр. Дегенмен де менің ойымша қазір осы жаңағы айтқан жақтардың барлығын тартып, оларменен мынау кең ашықтықты көбейту керек. Яғни реформа ашық түрде мейлінше халықтың талқылауына түсу керек. Одан кейін дәл осы сияқты бағдарламаларға түрлі эксперт мамандар келіп өз ойларын білдіру керек. Сонда ғана бұл реформа жаңағы пісіп жетіледі. Енді осы бағытта менің ойымша жұмыс керек. Сіздердің енді жоспарларыңызды білгім отыр. Осы күнге дейін енді сауалнама жүргіздік деп отырсыздар. Біраз ой айттыңыздар, алып қосар. Енді бұл реформа енгізілгенше дейін де жалпы біраз уақыт бар. Сол уақыт аралығында қаншалықты енді үлес қосуды ойлап отырсыздар? Біздің мекеме жалпы сараптау бағытында жұмыс жасайды. Түрлі мәселелер бойынша, оның ішінде мынау әлеуметтік мәселелердің ішінде осы денсаулық сақтау жүйесі, бұл біз тараптан түрлі зерттеулер арқылы, түрлі сараптамалық мақалалар арқылы біздің жалпы назарымызда. Енді дәл егер өзім туралы айтатын болсам, онда келесі жылдың аяғына қарай тағы бір сауалнама жүргізіп, осы реформаға байланысты халықтың пікірінің қалай өзгергендігін білгіміз келеді біріншіден. Екіншіден, сауалнамадан бөлек басқа зерттеу тәсілдері бар. Ол тікелей халықтың арасында фокустық топ деп аталады, халықтың арасында бірнеше адамды жинап, осы мәселеге талқылау жүргізу. Яғни бұнда біз, жаңа мен айтқан, әртүрлі тараптардың мүдделерін білуге мүмкіндік бар. Одан бөлек, эксперт мамандарымен жұмыс істеу өте маңызды. Мысалы үшін, дәл осы уақытқа шейін бірнеше медицина саласының адамдарын біріктіріп, экономист мамандарды біріктіріп, одан кейін халықаралық ұйымдар бар. Осы мәселеде бұрыннан бері тәжірибесі жинақталған. Оларменен біріге отырып, бір сараптамалық жұмысты мен көрген жоқпын. Және мен өз басым осы сараптамалық жұмысқа маған қызық болар еді, өз басым қарсы емес едім. Енді бұл енді билік саласында жүрген адамдарға белгілі нәрсе, менің ойымша бұл бағытта жұмыс жасалып жатыр қазір. Оның шет жағасын көріп те жұмыс. Жалпы өз басым эксперт ретінде, зерттеуші ретінде өз үлесімді қосуға дайынмын. Тамаша, жақсы. Енді бастамаңызға, жалпы ойыңызға болашақта сәттілік тілейміз. Енді соңында тағы да бір ойыңызды білгімге отыр, жақсы бір нотамен аяқтағым келеді бүгінгі бағдарламаны. Осы жүйе енгізгеннен кейін енді өз басым мейірбикелердің, дәрігер, жаңа осы ауруханалардағы мына техникалық қызметкерлердің жалпы жалақысы өседі деп ойлаймын. Соған үміттенемін. Сіздің ойыңыз? Әрине, мен де үміттенемін. Енді реформаның бір мақсатының бірі осы болу керек. Өйткені бұл саладағы, мысалы үшін, егерде дәрігерлермен сөйлесетін болсақ, ең негізгі мәселеңіз қандай десе, бәрінің айтатыны жалақының аздығы. Басқа елдермен салыстырады. Одан кейін жұмыстың жалпы қиындығын ескеру керек. Осының бәрін алып қараған кезде, әрине, ол реформаның кейінгі бір берері осы болу керек. Бұл енді менің ойымша реформа қаншалықты сәтті емес екендігінің бір өлшемінің бірі осы. Сіз енді әлеумет танушы ретінде олардың әлеуметтік жағдайларын жақсы түсініп отырсыз. Әрине. Дұрыс қой. Әрине. Рахмет келгеніңізге, ойыңызды білдіріп, тұшымды ой айттыңыз. Рахмет сізге де. Көрермендерімізден қортасатын уақытта келді.
Бүгін бізді қонақта болған Серік Несіпқұлұлы Бейсенбаев, Әлемдік экономика және саясат институтының әлеуметтік және саяси зерттеулер бағдарламасының жетекшісі. Келесі көріскенше, аман сау болыңыздар.